Армысыздар көрермен, эфирде апта сайын құқық бұзушылықтар туралы ақпарат беретін телепатруль. Алдымен аңдатпа. Бүлдіршін қызды зорлауға оқталған ер адам ұсталды. Бұрлойда бір автокөлік өртке оранды. Есірткі қолданып, мас күйде ұсталғандардан 70 тана психотропты дәрілер табылды. Атырауда көлікпен дрифт жасаған жүргізуші жауапқа тартылды. Жедел басқару орталығының қызметкерлері қызмет барысында әуежай автотұрағына маркасы Мерседес автокөлігі дрифт элементтерін орындағанын байқап, аталған жерге патрульдік полиция қызметкерлерін жіберген. Тексеріс барысында 2002 жылғы автокөлік жүргізушісіне әкімшілік хаттама жасақталып, 15315 теңге көлемінде айыппұл салынды. Атыраулық полицейлер 3 күн ішінде 7 мас жүргізушіні анықтады. Көлік құралын мас күйде тізгіндеген жүргізушілердің кесірінен орын алатын жол көлік оқиғаларының алдын алу және болдырмау мақсатында қала аумағында мас жүргізуші қылмыскер рейдтік іс-шарасы өткізілді. Іс-шара аясында Атырау қаласының тәртіп сақшылары қала аумағында масаң күйде автокөлік басқарған 7 жүргізушіні анықтап, оларға медициналық сараптама тағайындалды. Аталған факт бойынша мас күйде көлік басқарған 7 жүргізушіге қатысты хаттама жасақталды. Жинақталған іс құжаттар әкімшілік сотқа жолданып, автокөліктер арнаулы тұраққа қойылды. Алкогольді ішімдік адам өміріне, қоғамға зиян. Қазіргі заң бойынша ішімдік ішіп алып, көлік тізгініне отырған адам қауіпті қылмыскер деп танылып, 7 жылға жүргізуші куәлігінен айырылады. Сондай-ақ мұндай жүргізушілерге кем дегенде 5 тәулікке қамауға алу түріндегі әкімшілік жаза қарастырылған. Атырауда автокөлікті заңсыз айдап әкетіп, қоқыс жәшігіне жасырынған азамат ұсталды. 1973 жылғы азаматша 102 арнасына хабарласып, осыдан 5 минут бұрын өзінің үйінің алдында оталып тұрған өзіне тиесілі маркасы Nissan автокөлігін белгісіз адам белгісіз бағытқа заңсыз айдап әкеткені туралы хабарлады. Атылған хабарлама бойынша тәртіп сақшылары сергек бейнебақылау жүйесі арқылы автокөліктің Алиев көпіріне бағытталып бара жатқанын анықтап, патрульдік полиция қызметкерлеріне бағыттама берді. Оқиға орнына жедел жеткен батыс 15 қызметкерлері автокөлікті Махамбет Сатыбалдиев көше қиылысында тоқтатқан кезде күдікті полиция қызметкерлеріне бағынбастан автокөлікпен қашып кетеді. Бұнымен қоймай күдікті жол ережесін өрескел бұзып қарсы бағытқа шығып кетеді. Кейін полиция қызметкерлеріне бой тасалап, қашып кету мақсатында жақын маңдағы қоқыс жәшігіне тығылып қалғаны белгілі болды. Оқиға орнына дереу жеткен батыс 15 қызметкерлері күдіктіні ұстап, оны тексеру барысында 1988 жылғы азаматтың автокөлікті айдап әкетуші және қалта ұрысы тізімдік санатында есепте тұрғаны анықталды. Нәтижесінде автокөлік арнайы тұраққа қойылып, 34 жастағы азамат жедел тергеу тобына тапсырылды. Есірткілік мас күйде ұсталған жүргізуші мен жолаушыдан 70 тана психотроптық дәрілер тәркіленді. Атырау қалалық полиция басқармасының патрульдік полиция батальонының қызметкерлері Авангард ықшам ауданынан Hyundai Accent автокөлігін тоқтатып тексеру кезінде 1994 жылғы көлік жүргізушісі мен 1995 жылғы жолаушысының есірткілік мас күйде екенін байқаған. Аталған көлік жүргізушісіне қатысты әкімшілік хаттама толтырып, іс құжаттар әкімшілік сотқа жолданды. 1995 жылғы азаматшадан әсері жоғары және тек қана дәрігердің рұқсатымен ғана берілетін 29 дана тропикамид, 41 дана трамадол дәрі-дәрмегі тәркіленді. Атырауда қаланың қақ ортасында ер адам жасөспірімді зорламақшы болған. Абырой болғанда 1988 жылғы күдікті дер кезінде ұсталып қамауға алынды. Дерек бойынша жасөспірімнің анасы қызын көлікте қалдырып дүкенге кіріп кетеді.
Көлік ішінде жалғыз отырған жеткіншекті көрген ер адам көлікті үйлердің арасымен айдап алып кетіп, арам пиғылын іске асырмақ болған. Дүкеннен шыққан бойда әйел адам қызымен көлігінің жоқ екенін байқап, 102-ге хабарлаған. Полицейлер оқиға орнына жедел жетіп, жасөспірімді күдіктінің арам пиғылынан дер кезінде арашалап қалды. Күдікті қамауға алынды. Қала көшелерінде түнгі 23:00-ден кейін заңды өкілдерінің еріп жүруінсіз тұрғын жайдан тыс жерде жүрген 41 жасөспірім анықталды. Олардың ата-аналары әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Одан басқа қоғамдық орынды ластаған 4 жасөспірім, тыйым салу белгілері белгіленген орындарда, яғни білім беру ұйымында темекіні пайдаланған үшін 1 жасөспірім анықталып, олардың заңды өкілдеріне әкімшілік айыппұл салынды. Сондай-ақ кәмелетке толмаған балаларын тәрбиелеу және оған білім беру, оның құқықтары мен мүдделерін қорғау жөніндегі міндеттерді орындамаған 6 ата-ана анықталып, әкімшілік хаттамалар жасақталып, жинақталған іс құжаттар шешім қабылдау үшін әкімшілік сотқа жолданды. Көші-қон заңнамасын бұзған 300-ден аса шетелдіктер жауапкершілікке тартылды. Жыл басынан бері көші-қон заңнамасын бұзған 317 шетелдік азамат және шетелдік азаматтарды жұмысқа тартқан жұмыс беруші бойынша 88 заңды тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Атырау қаласы аумағында Өзбекстан Республикасының азаматы тиісті құжаттарсыз заңсыз жұмыс істеп жүргені анықталып, шетелдік азаматқа қатысты тиісті құжаттар жинақталды. Аталған азаматқа қатысты әкімшілік құқық бұзушылықтар жөніндегі мамандандырылған соттың қаулысымен 7 тәулікке әкімшілік қамақ көзделіп, жұмыс беруші заңды тұлғаға 1 миллион көлемінде айыппұл салынды. Атырауда бір күнде 140-тан астам құқық бұзушылық анықталды. Жол-көлік оқиғаларының алдын алудың көптеген тетігі бар. Осыған орай 5-11 желтоқсан аралығында облыс аумағында автобус жедел алдын алу іс-шарасы өтті. Басты мақсат жүргізушілердің назарына жол қозғалысы ережелерін сақтау. Жолаушылар тасымалы мен қауіпсіздігін арттыру қажеттілігіне аудару. Іс-шараның бір күнінде автобус және такси жүргізушілеріне қатысты 140-тан астам құқық бұзушылық анықталды. Оның ішінде көлік құралын рұқсатсыз жабдықтаған 3 жүргізуші және жылдамдықты шамадан тыс асырған 15 азамат, жолдың қарсы бағытына шығып кеткен 2 жүргізуші анықталды. Сонымен қатар 230 автобустың техникалық жағдайы тексерілді. Автобус іс-шарасы кезінде бір күн ішінде Атырау облыс полиция департаменті қызметкерлерімен 150-ге жуық құқық бұзушылық анықталып отыр. Оның ішінде қарсы бағытқа шығу, маневр жасау, ұялы телефонмен сөйлесу сияқты құқық бұзушылық анықталуда. Бұл бағытта жұмыс жандандырылатын болады. Және Атырау облысының тұрғындарына және мына автобус қоғам тәртіп автобус басшыларына айта кететініміз, күнделікті таңертең автобустар жұмысқа шығар алдында дұрыстап тексеріп, барлық жағынан тексеріп, жұмысқа шығар алдында қатаң бақылау алуын сұраймын. Зорлық-зомбылықсыз 16 күн. Отбасы тұрмыстық қарым-қатынастар саласындағы қылмыстар мен құқық бұзушылықтардың алдын алу мақсатында Атырау облысы полиция департаментінің полиция қызметкерлері тарапынан 25 қараша мен 10 желтоқсан аралығында ұйымдастырылған іс-шаралар кешені қарқынды өтті. Іс-шара аясында отбасылық тұрмыстық зорлық-зомбылықтың алдын алудың түрлі бағыттары, отбасылық құндылықтар туралы баяндалды. Отбасы тұрмыстық қарым-қатынас саласында 2022 жылы 11 ай көлемінде 102 жүйесіне 6939 хабарлама тіркеліп, оның 2074 тұлғасына қатысты Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 73-ші бабымен, яғни құқыққа қарсы әрекеттер үшін 2074 тұлға жауапкершілікке тартылып, 2670 тұлғаға қатысты қорғау нұсқамасы шығарылған болатын. Ал ерекше талаптар сотпен қанағаттандырған тұлғалар саны 504-ті құрап отыр. Жылой ауданы Құлсары қаласының көшелерінің бірінде Toyota автокөлігі өртке оранды. Өрт сөндірушілер автокөліктегі қызыл жалынды 20 минутта ауыздықтады. Тілсіз жаудан зардап шеккендер жоқ. Аптаның жаңалықтары осындай, сақтықта қордық жоқ, сақтанып жүрейік. Келесі кездескенше аман сау болайық.